Естімедік демеңдер. Оқушы ұлттық бірыңғай тестілеуден төмен ұпай жинаса, директор жұмыстан кетеді, деді министр. Бұл туралы Экспресске жазды. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов тестілеуден сүрінген алтын белгіге үміткерлер үшін мектеп әкімшілігі қатаң жазаланатынын айтты. Бірақ директор өз қызметін сақтап қалу үшін ұбт кезінде үздіктерге көмектесіп жүрмесін деген сынды пікірлер жазылды әлеуметтік желіде. Дегенмен мынаны біліңіздер, оқу орны әкімшілігінің тестілеу кезінде ешқандай құзырлығы болмайды, сырттан бақылаудан басқа. Ал қадағалау тіптен қатаң. Егер түлек тәртіп бұзса, тестілеу нәтижесі жойылады және оған екінші мүмкіндік берілмейді. Сондықтан, құрметті оқушылар, шпаргалка жақсы идея емес. Одан кейін, былтыр сынақтан алғашқы болып өткен оқушылар тест сұрақтарын фотоға түсіріп, оны әлеуметтік желіге жариялаған. Олардың барлығының нәтижесі жойылып, ұбт сертификатынсыз қалды. Мұны да ескеріңіздер. Материалдың толық нұсқасы сайтта. Бұл Экспресске жаңалықтары. Уақыттарыңызды үнемдеңіздер.